Армысыздар, құрметті көрермендер, әдеттегідей назарларыңызда елге қызмет бағдарламасы. Бүгін біз Екібастұз қаласы әкімдігінің жер қатынастары бөлімі қандай мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетеді. Өңір халқы үшін нендей жағдайлар жасалған. Міне осы және өзге де жаңашылдықтар жайында жер қатынастары бөлімі басшысының орынбасары Меруерт Қалиева баяндайтын болады. Ендіше назарыңыз эфирде болсын. Жер қатынастары бөлімі бүгінгі күні 9 мемлекеттік қызметті электронды түрде жүргізеді. Ол 9 түрі мемлекеттік жинағы жергілікті портал арқылы беріледі. Корпорация арқылы бұл жер учаскесі қалыптастыру жөнінде жерге орналастыру жобаларын бекіту, мысалы мақсатын өзгертуге шешім беру, сауда саттыққа талап етпейді мемлекеттік меншігінде жер учаскесіне құқықтығын алу, іздестіру жұмыстарын жүргізуге рұқсат беру және жер учаскесіне алу үшін кезекке тұру портал арқылы беріледі. Егер де мысалы жер учаскесін үй құрылысына салуға жер учаскесін бүгінгі дейін біз қағаз түрінде осында өзімізді қабылдасақ, ал бүгін жер кодексіне өзгеріс енгізілді, сол бұған сәйкес біз электронды түрде ғана қабылдаймыз. Ол республикалық база болады. Республикалық базаға жаңағы қанша кезекке тұрған адамдар біз электронды түрде көріп отырамыз. Біз оған ешқандай өзгеріс жасай алмаймыз, өйткені бұл республикалық база. 2024 жылдың 90-да 345 мемлекеттік қызмет көрсетілді. Оның ішінде жаңағы электрондық 203, қағаз түрінде 30, және бас тарту. Біз егер де дұрыс құжаттар дұрыс болмаса біз бас тартамыз. Онда оларға 3 күннің ішінде, мысалы дұрыс құжаттар болмаса немесе алғаны дұрыс жазылмаса біз хабарландыру жібереміз электрондық түрде 2 күннің ішінде. Содан кейін 3 күннің ішінде біз жаңағы қызмет берушіге түсіндірме жұмысын жүргізуді, неліктен біз жаңағы бас тартып отырмыз қызмет көрсетуді. Және де кент ауыл шаруашылық жер учаскелерін жаңағы беру, республикалық маңызы бар қала, астана, облыстық және аудандық маңызы бар қалалар шегінде жер учаскесін сатып алу, және ол да мемлекеттік қызмет. Біз енді мемлекеттік қызметтерді көрсеткен кезде біз мамандарға түсіндірме жүргіземіз. Осында бірнеше рет жаңағы облыс бойынша, жаңағы павлодар облысы бойынша филиалдар мемлекеттік қызмет көрсету бойынша оқулар өтті. Біздің мамандар ай сайын проблемалық мәселелер бойынша жаңағы қызметкерлердің сауаттылығын арттыру бойынша дөңгелек үстелдер, құқықтық жалпы оқыту жүргізіледі. Проблемалық мәселелерге қатысты барлық туындаған проблемалық мәселелер жұмыс тәртібінде шешіледі. Мемлекеттік қызмет көрсету саласын арттыру бойынша жұмыс тұрақты негізде жүргізіледі. Жер учаскелерінің нысан мақсатын өзгерту шешім туралы мемлекеттік қызмет көрсету қағидалары бұл екі түрге бөлінеді. Елді мекен ішіндегі жерлерді, ол жерлерді жаңағы біз сәулет және құрылыс бөліміне түседі өтініштер, нысанын бір түрден екінші түрге ауыстыру туралы. Неліктен? Өйткені сәулет және құрылыс бөлімі ол өздерінің талаптарына сәйкес, ережелерге сәйкес бізге қорытынды береді. Бір нысанды жер учаскесін екіншіге ауыстыруға мүмкіндігі бар ма жоқ түрінде жаңағы қорытынды береді. Соған сәйкес біз әрі қарай шешім қабылдаймыз. Егер де жер кодексіне өзгеріс енгізгенге дейін мемлекеттік қызметкердің жұмыс уақыты 45 күн жұмыс уақыты болатын болса, бүгінгі күні қысқартылды. 30 жаңағы жұмыс күніне дейін қысқартылды. Барлығына мемлекеттік жаңағы қызмет уақытында, сапалы және уақытында. Бүгінгі күні жер учаскесінің тізімінде тұрған 9447, биылғы жылы 38, осы бірінші сәуірге дейін 38 өтініш электрондық түрде түсті. Осы бөлімде көрсетілетін мемлекеттік қызмет жөнінде олардың талап тәртіптері бойынша кеңінен қамтылып айтылды.
Сұрақтарыңыз болса, экранда көрсетілген нөмірге хабарласуларыңызға болады. Осымен елге қызмет хабары тамамдалды. Кездесер күніміз ашық, жарқын болсын.